Кеш жакшы болсун, сыйлы телекараушылар. Үйүңүзгө тынчтык, эм берекет, баалы аданаслар. Өзүңүз билгениңизче 2024 жылды Караша Чекеш Республикасынын башчысы Рашид Темиризов Яз Яукатын жылы деп билдирген. Сонун байланышта биз айтпа сүйөтанымыз Яз болса да бас дейди халкыбызда. Неге десең, Яз адамдар биздин халкыбыздын эм куралыбыздын келектегилери болотулар. Сол манемен бүгүн биздин студиябызга конокко биз чакырдык. Халкымыздын жүзүктүн касындай ярасык сылуу адамдардын бириси. Карачай Чекеш Республикасынын Карачай каласында аракетлейтен Умар Алиев атлы өкмөттүк университетинин филология институтунун биринчи курсунун студенткасы Яз Шайды калемдасыбыз Алимет Расул кызы Исмаиловада. Хош келдиң Алимет. Кешин жакшы болсун асан. Сау болуңуз бергелей. Алимет, мына сөйлөй айткандай бүгүнгү берүүбүздө сиздин аракетиңизге багышламас үйүмүн. Аракетиңизге деген манеси. Сиз мына көп болмой Караша Чекеш өкмөттүк университетинде окуп баштадыңыз. Биринчи курста. Ол жатпан сизди ак жүрөктөн алгысылайман. Эм алдыда сизге көп жогору үстүнүктөр сурайм. Энди мына сиздин толусунча сурамас үйүмүз. Телекараушуларга кабарласаңыз экен өзүңүз акында. Өзүңүз кайсы журта туудуңузду, кайдай айылда өстүңүздү, неше бала болуп өстүңүздү? Тукай алдым. Үйүмүздө биз үч адам, үч бала. Айылым экөөнө мен тогуз адамдын. Атам, тетем, алда эки агам турат анан. Алар онсун уже кеттилер. Менин тукумум тукуйдан. Онда мен атам көчүп келген, Юсуп атам, прадедушка деп. Өзүн заты о үй салгандан. Исалганын Караногой деп Зояка Караногой деп айтамышы. Ондан көшүп келген. Ондо мен исалганда атам куйу бар. Бүгүнгө дейин де тура Юсуп атам куйу. Алар көшүп келген туйга. Туйда со кайсы үйдө турган бүгүнгө дейин мен Юсуп атам турду, ондо Абибул атам турду, бүгүнлөрдө Расул атам турду ондо. Биз айылда үч бала эдик. Аз о заманларга неге десен тетемде 9 бала болган, атам өзлөрү 12 бала болган. Машалла. Да. Бизде азарай берет, азарай берет. Менде 2. Үшөөдөн 2, аларда бирер болсо, Алла берекет эди. Ну, эште келлеримде көп болор. Алардын айели икон болор. Машалла. Алимет, энди айтсаңыз экен, мына иконнан баштап, мына айелде иконосуз ве, я да сиздин да иконлор бар, мына эми кишкейлер кимдер? Йо, йо, йо. Менде кишкей иним бар. Юсуп деп. Эми икон аптен бар Алтынай деп. Бизде ызызынан биз баарыбызда бир язылды. Сого көрө баарын да айтам, тапса токтоо керек то. Бир-бири менен дос болуп сүйтүп бүгүнгө дейин өсүп келеатыр. Ары болот балдардын арасында жылдар. Да, жыл көп болмаса бир-бирибизге сүйтүп дос болуп балдарыбыз да бир-бири менен катнашып бир-бирине кардаш болот. Абайга кайтып айтканын сүймөйм мен. Өзүн кайтып айтат. Оршалап родной деп. Бир туугандан. Бир тууганда акай абай сүймөйм мен ондой акай абай деп айтканын. Сого көрө битирип атын айтып бир-бирине дос болгон. Биз сүйтүп өсүп келеатыр. Машалла, аңламлы. Энди мына айтсаң экен, атаңыз, анаңыз сизге айылды ийгит тарбия бергендер, жашоого азырлагендер сизди. Ким кайда кесбидин усталары болду айылды? Бизде менин айылымды кыска акылдар барды үйдө домохозяйка болуп отурмас үйүн. Эркектер алар бизде баарды курушулар. Атам да курушу эди, мен папам да эмне кишке инимде стройкада иштеп жүрөт алар. Үй курадылар, төбөсүн ябадылар. Мен фармацевт кудардын икөөнүн аданасымын. О бизде биолог. Биолог о магистратурада кутарды. А кишки иним алё Карачаевский Черкесский затта окуйт. Факультет спорта. Онда да, да, спорт факта окуйт. О 3-чү курска чыкты. Онун артынан менде кеттим. Биз баарысына да жаздык. Инстаграм болсун, не болсун, бар жерде да түшүндүп реклама эттик. Мен кишки Айнарамын, оман баарысында да түсүңүз, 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 түсүңүз. Бирөөгө да керектүү. Сонун айтат, өзүбүз түшүп карайык. Ну, эмнеде?
Мен енді 35-ке еттім, 30-дан осқан түстім, мен түстім. Мен енді очкаға, а о, онда енді высшее образование, сен құлығы да официальный. Ом жатқа магистратураға түсті. Онда оқиятырқ. Әлді бір авамда келек көп тұрым. Оны болатан болса, сентябр айда ябылмасын деп шошы факультет. Яныма ауырыйды. Дұрыс айтасың. Міне, сіздің оқытушыларыңыздың бірісі, ол Силия Сейкон, көп елдердің бойында құлығы өтіп келетір. Ілімі елінде де, педагогика яғынан да көп яс яуқады. Берк білімлерімен әжесілейтан, ол Фарида Шатемировна Атакаева. Икон разылықты айтама, мен сосы оқытушыға, ол сау өзін ар яқтан нұғайларды демеулеп, яс адамларды өстіріп, яшау елға әзірлейді. Мені олды айтқан еді, озған елді, мені біз заманларда, мен өзімді сол затты құтарғамын заманында университетті, біз заманда нұғайларды бақылаушы шайтан көп түрлер егенлерден яс адамлар оқитан едір. Тек екінішкі, мені сен айтқандай, бұңында бірем сірем, аннан біреу, мыннан біреу, бәрісі бір 4-5 адам бола болар, сол ма? Бұңында қайдай әлтүлгенді университетте сізге? Мені оқыту яғыннан, оқытушыларыңызға қайтып қарайысты, оқу предметлеріне қайтып қарайысты? Маға бек ярады институт, Карачаевскті саңға алмаймызшы, икон қалады бұл. Менде Ставрополь, Питер барды, Москваға кетіп әлі оқи жатырлар. Менде баламды басында Питерге жіберемін деп әзірлейді. Ендігі Карачаевскті оқиясың деп айтам, күшім жетсе түсірерін. Мен көптен мұратым бар еді, сонда балаларымды түсірмеуге. Ябылады нетеді енді ойлаймын, о қалай болды. Әлі көп болады, мен 5 жылдан иншаллах құтарсам. Кедем заманы келеді, 11 класс құтарып қайтып келмедім. Сонда оқи тұрайым, ябылмасын шушы факультет. Алла тағала сол күнін берсе, сонда кедемді түсірмеге көп сүйіп тұрамын. Біз онда әлі оқитанысы бестірін қайноғай болса да, бәрімізді ең алынсып, таныстық. Әрі болар еді, әлі ояққа ебермей, мында еберсен өзің. Анда кетсе, балың не болайын білмейсің. Амында бір барыс барақат яның өйтіп ауырмекті. Ұзақ тату, халқта өзіндікінде ендігі қарашайлар ең бізге өйтіп. Ашы. Тілі де бір не болып. Май, бекер ады, әпшежитесі де қайдай, стипендиясы 15-20 мың әнтке етет қайда бар оны дезет. Евер балаңды бір құлық сағы оқы, ақшады ал, как иногородним бередлер яшамаға. Біздің халқымыздың келіктегісі санайма мен. Неге десе, біз көрдік яңларда интернет кеңілігінде сен фильмлерді нұғай тілінде язып, бірару күркілі затларды етіп, туған тілді өстірмегі, өрлендірмегі көп күшіңді саласын. Сау бол, ені со затларды көріп, біз WhatsApp күплерінде де көрдік, интернетте де көрдік, кенге айылған, бек күйізліндік, сүйіндік. Алимет, мені бағын айтқанымды етімен тәбірге айтайым, алал игі сөзінің көплігі жоқ дейді. Ені сол еткен кішкене қысқа ролегіңде сен көрсеттің өзің халқыңа алал жүрек сүйуіңді. Алал ниетің екенің, туған тілді, нұғай тілдің асыл байлығын өмірлердің тереңінен алып келгетін, енесе ата-бабалардың тілін жоймай, арқалардан арқаға сақлап барма керегін. Енді болса, сыйлы телеқараушылар, келіңіз қараңыз, біздің яз қалемдасымыз Алимет Исмаиловадың нұғай тілді еткен кішкенекей беруін. Аман мағай. Ай, аман асындай. Қай мен бұлым қай, опа, ля, тай баласы, бар ойна. Енді сізге әру қабар бар бұлым. Мен кітабым язып бұлым. Міне. Әсет, қай атығына бір ятлауымды оқи болсаға. Соқсын жүріп, қалқым тұныс алғанша. Мен ек күнді ерім яшар халқымда, оңсың нұғай ер езінді болғанша, халқым барда, мен де барман дүнияда. Қайды сөзлер, қалай өлейсін, алар ма халқ, кім алсын он? Олар нұғайшы сөйлемейді. Сен оларға кітап оқытайық боласын. Алимет, енді сұрама сүйетаным сол. Біз білеміз, сен Аллаға шүкір көплеген, ярқын, нұғай тілді ятауларында автора боласын, яс шайдесін.
Mine so yatlaular kay zaman yazıp bastadıñdı? Yatlaular qaytıp tuwat sende? Qayday temalarga yazgasın bugün künde son aqında aşıp aytsaŋ eken bizge? Bilmeyim men neşe yaşında edim. Bu balalay 6-7 yaşında bolğandırım. Em atam bir Сейфулла. Onun aqında men sizge aytqam. İkon bibliotekası bar onun özünün içinde bibliotekası ne de bar onun. So bir söylegende эсин огайлардын акылынын сүйөт сөйлөмөк өзүнүн халкын сүйүп ого мен кусагандырымда баарыбыз нарамызда да о бир хабар баслаган ат ногайлар кайтып ятлаулар жазат эй ногайлар алар нес көрөт сону жырлайт а арбада барат мине арбага нес көрөт сону жырлайт мен бар ятрым арбада ногай халка узлама жаратуучулугу сөзү туруп ногайлардын заты көп акыл нес көрөт сону жырлайт сону жазат иши жыр болсун иши ятлоо болсун кыйын туудуп сол мен эсимде калган балалай арба менен жүрөт дедик эндики неше жашыма дейм эндики 9-чу класс кутарга дейм арба менен жүрөбүз бакшага атыбыз акылы эми ат айван акылы өзү жолун берет ай жатабыз арбада кичкене иним мен салып келип сен айт эндиги эми сен айт сол арбада ким нес көрөбүз сону жырлайбыз сого эндиги бир зат жазгым келсе бир зат айткым келсе келиштиртип айтпага мен басында арбага минем эми бизде бир мотив ша сол бир мотив бар неден болсо сонун мен келиштирип жазбага болом кыйын эми мен көп ондай кыйын сөздөр эми билмейм сиздей болуп литературный тилде сөйлөмөйм битирип ана бир мотив басында ойнойт арбага минем и баатырым ногай болуп мен турамын калада 15-ci этажда Ставропольдун ортосунда Рогожникова орамда ногай тилде со затты жырласам басында арбамга минсем бар сөздөрдү келиштирип жырлама болот кыйын туу бирөөдүн жасы болсун келиштирип жазам и нес болсо туган күндөргө мерекелерге тойлорго олар көп ар бир той болсун соларда ортада жүрөм өзүмдүн жатлооларымды машалла мен айтканымдай сол икон проекти баштаганбыз бүгүнкү күндө жазуучулардын шайырлардын жазган жатлоолардын чыгармаларын айрым китеп этип чыгарма сол маратта икон кулук барады бүгүнкү күндө мына сен да киргесиң анда биографияң да бар жатлооларың да бар сүрөттөрүң да бар алла буюрса энди сол китеп чыккан заманда презентацияда да сени кош көрүп алармыз деп билемин энди болуп калса биздин телекараучуларга бир эки жатлооларыңды окуп эстирмек боласыңбы сөйлө бизге адастың сен ногайым бастан кеткен кайгыларды сен муттун силкиленип турмаска сен куятырсың орусқа венера деп кызын аталагандан соң шолпан жылдызыңды муткан соң атка аска дей болуп карамайсың койдун этин ийеси бар деп ашамайсың домбыраңды колуңа алып жырлар ойномайсың адеттериң өзүң сакламайсың аши кайдай сен ногай тек абылың кызыл тогай көзүң кысык бетин жалпак кеттин дүнияман шашырап кызын бергесин орусқа ясын үйлөндүрткесин таулыга муткасын сен неге ушун аталарын берген күшін басқа халкка бермек болып өзүнүн ногай кызын таза канга жоктур бага басқа халкка басын тыкпа басқа халкка ерин басқа халкта ерин басқа ерин босатпа оларга шөлін балларыңа сакла шықпайды абылда сорамга ютуб ого дос болды кәрік болды келді хат маридада көрек болып эки айда кетті юмашайга келмейді абылдың хабарларын марида эч билмейді яшау оның онда түркше сериалда шипи табық сакласы маридадын келмейді яшамага абылда эндиги ул сүймейді кунажынларын сатып стамбулга көшем дейді оны билип келді хан
ян терге түседі. Көп ойламай Расулман интернетін кеседі. Таңман тұрып Марида Wi-Fi іздеп келеді. Авылдаслар да оға парольларын бермейді. Кел кебінге Марида деп олар тілейділер. Түркшелердің сериалылары ауылдағыларыңа етпейді. Кел бүгін Юмашайға, 3 сәт хабарласпаға, кім үйленді, кім өлді, неші мәнетке мүлк алды, бәрінде төкпей шашпай, біз саға айтар едік. Міне сенің ятлауларың тыңлаған заманда үйрегімді ойтуады, көплеген телеқараушыларды мен ұнасар деп білемен бұл үйінілісті, тек ятлау язба деп нетеділер. А сен сайлайсың яшау темаларын, айел темаларын, сорауларын шешесің, яшаудың көп түрлі көрінісілерін ашықлайсың. Аше, манесімен. Манесімен. Аше. Видеоларды да бәрінде масқарлап нетіп етіп, күлмеге деп етем, олардың манесі бар. Әрбір заттың. Ятлауларымды да жүрегімнен алып, қарағанлар күлет, а мен қарағансам, оқысам, мен жүрегім ауырейді. Аше, неге десің? Яным е. Аше, көресінде, яшауда созатты жүректен өткірген адамға, ек қабат ол ауыр болады, қиын болады озатты аңлама. Енді мене сорама сүйетаным сол. Туған тілді сақлау бойынша бүгін күнде өткір сұрау болып тұрады туған тілдің сұрауы. Туған тілді әйелдерде сақлау үшін не жасау керек? Асан кім ойлаған, бұндай болар күн, келер күн, мен со бала орысша сөйлеп үйренгім. Бізді орысша басымызға түйіп үйрететін еді. Арбуз, қарбуз деп. Әлек балаларымыз сөйлемейді. Өзіміз сөйлемейміз, соға көрі сөйлемейді. Егер үйде ата-анасы балалармен ноғай тілде сөйлесе, сол заманда балалар да сөйлер деп білемін. Білесіз бе, балаң саған орысша айтса да, сен ноғайша айт. Заманы келеді, мен сізбен сөйлегенде айттым. Бір күн келеді, біледігін. Басында бар сөздер де бар, сөйлеп, өскенде сөйлеп басылар, қан тартады оны. Бір ерде бір ағнамасын деп өзінше басында сайлап-сайлап есіткен затты ұмытып болмайсың. Ана тілінші, ана сөйлеген тілде бала сөйлейді. Айуанның өзі ағнайды келмінді деп айтқанда, дисюда дегенде. Ноғайша айтасың ба сен айуаныңа? Орысша айтасың ба? Сөйлеу керек. Сөйлеп, бір 15-18 жасына жеткенде, 20-дан озғанда, акценті жоқ болады. Таптаза сөйліп басардың. Таптаза болмаса да біз өзімізді онды қиын сөздер білмейміз. Мен ятлауларымда да разговорны деп. Аше, оны мен аңладым. Еңіл кімен езесін? Соға көрі, бәрісіне де ем ярайды. Аңламлы. Түшінеді. Онды қиын сөздер жоқ. Мені тенгілерім оқыса, оларда сонды словарды запасы. Бәрімізді де бірдей. Сөйлеу керек, балаларыңды тілге өйтілмей қашын, сөйліп тұру керек. Айтқанда, егі сөз ноғай шалап айт. Орысша ямынты сөз ақырғанда орысшалап ақыл қалсын. Есінде құлағында қалсын. Аша. Қайтып айтат құлағында, үйрегінде қалсын. Тама-тама көлі олар дейді ноғай. Аша, сөйі көрі, мені әлемет дұрыс айтас. Алдыда Алла бұйыртса, мұратларыңыз толы болсын дей Алла. Бүгін бізім студияға келіп, телеқараушыларға ашық, толы кепті хабарлағаныңызға сау болыңыз. Әрдайымда еларыңыз ашық болсын, мұратларыңыз толы болсын. Сыйлы телеқараушылар, мен сіздің есіңізге тағы да бір кере салып, озайым, бүгін бізім студиямызда қонақта болды. Қарашай-Шекеш Республикасының Умар Алиев атлы Үкіметлік университетінің филология институтының бірінші курсының студенткасы, Яс Шайды қалемдасымыз, ярқылдақ Алимет Исмаилова. Мен сізбен бүгін тағы да бір аманласамын, яқшылықпен қалыңыз.